Мырзаға танысып көрейік деп ұсыныс тастадыңыз, ал ары қарай кездесу болды ма? Қайда бардыңыздар? Ол жағын біз білмейміз. Жақсы ма барлығы? Иә, бәрі жақсы. Ал сізге Ильяс мырза көңіл бөле ме? Уақыт бөліп, SMS жазып? Иә, әрине бөледі. Біз кеше 5 сағат кездесу болды. Не, 40 минуттарыңыз жолда қалды. 5 сағат. Ойлаңыздаршы. Бірден Ильяс мырзаны шақырып алайық, иә? Иә, шақырып алайық. Ильяс мырза, келіңіз. Қош келдіңіз, Ильяс мырза. Қал жағдайыңыз, барлығы жақсы ма? Көңіл күйіңіз? Жақсы. Иә. Кеше кездесу болды. Иә. 5 сағатқа жалғасты. Аха. Сурет, видео бар. Видео бар. Бар. Енді ер жігіт сізге кім болып келетінін білмеймін, бірақ енді ер жігітке өте жақсы үлгі көрсетіп отырған жайларыңыз бар, Ильяс мырза. Сурет, видеоны көріп алайық. В общем, Ильяспен кездесу болып жатыр, күшті. Машина бұзылды, машина итердік. Енді күтеміз, жасайтындар. Қалай? Енді мына машинаны парковкаға барып қою керек болып жатыр. Машинаны жүрі болды. Ничего бывает, жизнь всякая. Кездесу неге 5 сағат созылғанын түсіндік. Демек, көлік жолда бұзылып қалды. Иә, Диана ханым, кеше осы жерден күтіп алып шықтық. Сосын жоғарғы көтеріп келе жатқан кезде дәл орта жолда машина бұзылды. Мәссаған. Енді сіз өзіңіз жөндеуге тырыспадыңыз ба? Иә, автомеханиктің машинасы бұзылып, сосын тілін білмеген бір түрлі қай жері бұзылды деп. Мен жұмысыма қатысы жоқ. Сіздің жұмысыңызға қатысы басқа жер, е? Түсінбей жатырмын да, енді уверенно отырмын ғой, өз жөндейді ғой десем, білмеймін дейді ғой, сондай қызықтар болды. Сөйтсе қай жері бұзылып қалыпты? Ходовкасы. Иә, содан адамдарды шақырып, жолда негізі қазіргі кезде қиын екен, Диана ханым. Көмекке көбісі келе қоймайды екен, мысалы үшін. Мысалы, көмектесші, итеріші, баяғыда мысалы, бәрі тоқтап, машинаны тоқтап, бәрі уақытым жоқ, екі жігітке рахмет, сол көмектесі бізді біраз жолға дейін итерісіп апарды. Өзіңіз де итердіңіз бе? Иә. Өзіңіз де итердіңіз, е? Жоқ, мен ойнап айтам, итергізген жоқ, бұл кісі айтты, не деп, видеоға түсіріп жүр деп. Иә, Ильяс мырза айтып орсаңыз, кешегі жағдай не болған? Танысық жақсы өтті. Күшті ғой, күшті. Иә, ұнады Дария ханым. Қандай адам екен? Қандай келіншек екен? Жақсы қыз екен. Сол 5 сағаттың уақытын айтайын, біз досын күттік бұл кісінің. Досы келіп, алып кету керек болатын. Сол машинаны итерісу апарып тастауға. Содан кейін бұл кісі айтады, жоқ, мен бұл машинаны жолда қалдырмаймын. Бір магазинге барып, бір запчасть аламын дейді. Неменесі, қандай болт па? Гранат, иә, болт аламын деп. Мен айтам, уақыт өтіп бара жатыр, жарайды енді, досы келіп, сол магазинге барып, орта жолда нені алды, заттарды. Ал негізі, менің қыздарым Қаскеленде жұмыс істеген кеше. Сол қыздарды алып кету керек болатын. Ол кісі айтты, жарайды, мен алып кетейін бірге, сол машинамен бару керек болды. Қыздар сағат уже 12 болып кетті, әлі күтіп жатыр, тәте келе жатыр, қаз деп сөйтіп, сондай жағдай болды. Әйтеуір жеттіңіз бе Қаскеленге? Иә, Қаскеленге жетіп, қыздарды алып, оларды үйлеріне апарып, сөйтіп жүрген кезде сағат қарасақ, сағат 1 болып тұр. Сол уақыт аралығында жаныңызда Ильяс мырза болды, көмектесіп. Иә, рахмет, өте керемет жан. Бұл кісінің досының әйелін апарып, оның заттарын көшіртістік, еще бір үйден екінші аялар болған еше. Енді қызық, жолда да айтуға болмайтын жағдайлар болды енді. Бірақ өте бір 5 сағат өтті, бірақ сол 5 сағатта біз бір-бірімізді тандық деп ойлаймын, иә, Ильяс? Иә. Енді сізді тыңдайықшы, Ильяс мырза. Өзіңіз сөйлесеңіз. Мен машина бұзылғанда жарты жолда тастап кетпей, бұрылып кет қалмай, аяғына дейін бірге жүрді қасымда. Сонысына ырза болдым. Ырза болдым дейді сізге, Дария ханым. Иә. Ильяс мырза, қош келдіңіз. Негізі, бүкіл кездесу осы өтті, иә? Иә.
іс жерге Иә, барамын. иә. Просто ойлағанмын, бір жаққа бардыңыздар ма, не болды дегендей. Ну, негізі, ау Айдана бүгін Айдананың көңіл күйі осындай қымбатты жоқ, көрермен. Диана ханым, негізі просто, бірақ та айтып отқан историялар андай прикольный да, енді құлаққа біртүрлі естіледі екен да, бірақ та негізінен бұндай жағдайлар өмірде де орын алып жатады, және де осындай именно жағдайлар қиын қыстау кезеңдеріне де бірге өтсеңіздер, наоборот, бір-бірлеріңізді тануға сондай бір жақсы қадам деп ойлаймын. Айдана, сізге не болды? Айтыңызшы, құпия болмаса не нәрсе? Жоқ, Диана ханым просто айтып жатыр да, сосын ана, ой, білмеймін, просто күлкінішті маған. Прикольно айтып жатыр екеуі де, болт алдың, граната десе, иә, болт деп. Сонымен. Диана ханым айта кетсем болады ма? Ол көлік деген бар ғой, айтып келмейді да, любой жерде бұзылады деген Сіз сияқты. ауыр айттыңыз ғой, иә? Көліктің Жоқ. сынуы. Жоқ, шыны керек та, Дарья ханымнан сұрадым мен кеше кездесу болды ма, тауға бардың ба деген сияқты. Қазір Айдан айтып отыр да, сонда барлығы сонымен болды ма деген сияқты. Ол айтып отыр қазірше, магазинге барды, гранатасын әкелді, гранатасын әкеліп салудың өзі біраз уақыт кетеді. Дарьяға мен саған вообще риза болып отырмын ше, аяғына дөр бәрін қасында жүріп ше, ризамын саған ше. Сізге де ризамын. Рахмет. Санжар мырза. Диана ханым, мынандай қызық жағдай болды. Енді кеше мен ұсыныс тастадым ғой, өзім танысып көрейік деп. Содан кейін Нона ханымнан кейін айттым ғой, сосын сыртқа шығып машинада келе жатып сұраймын да, негізі сіз мені білесіз ба десем, негізі былай онша танымаймын дейді ғой. О кісіге андай не болып қалды да, енді айтпай ақ қояйын десем де, соны айтып жатырмын да, сосын жоқ былай вообще көрмеген екен негізі мені. Сізді жалпы Вообще білмейді. көрмеген екен, сол кеше ғана сосын енді жоқ білмеймін деп айтпаймын ғой деп, ыңғайсызданбайды деп, иә көрдім, бірақ сөйлестік енді. Сіз енді сөйлесеңізші, күшті сөйлес, әңгіме жақсы айтасыз ғой кеше. Айта беріңіз. Жоқ, бұлай болмайды, мен сөйлеймін, сіз айтыңыз. Сөйтіп Дарья ханымды негізі танымайды екенсіз. Кешегі жағдайда ыңғайсыз болғаннан кейін, бір шокта отырғаннан кейін, иә, танимын дедіңіз. Аха. Содан кейін Бұлай танимын негізі, арасында көріп жүрмін, иә. әйтеуір өкініп қалған жоқсыз ғой Дарья ханыммен таныстықты бастағаныңызға. Жоқ. Үйдегілерге ұнап жатыр ма? Әлде әлі сөйлеспедіңіз бе? Сіз үйге барған жоқсыз ау деймін, әлі? Үйге бардым. Бардыңыз ба? Иә. Асылбек? Ассалаумағалейкум, Ләсім мырза, қош келдіңіз. Жалпы қалай, машина шықты ма енді? Иә, істеп жасап. Бәрі істеліп тұр ғой да? Иә, негізі былай сырт көзге қарағанда Диана ханым өте жарасымды. Сіздің көңіліңізден шықты ма? Кешегі сөз айтқаныңызға өкінген жоқсыз ба? Дарья ханым. Оны біз жарнамадан кейін білеміз, Асылбек. Қалды. Кім десеңіздер? Дарья ханым, сіз түсініп отырсыз ба? Кімді айтып отырғанымды? Бұл ма? Иә, араларыңызда не болды? Жоқ, арамызда ештеңе болған жоқ. Мана Сергей ойнаған, соны қызғанып қалды ау деймін соған. Бұл, Серік мырза. Бірақ ешқандай біз Сергей ойнайды да арасында енді бір сол үшін шығар. Иә, Диана ханым, жаңағы жарнамада ойнап қалғанымыз бар Дарьямен. Сонда бұл дұрыс түсінбеді да, қызғанып, жаңағы мені түсінбейсің, сен ты специально это делаешь, дейма, сондай, или ты недооцениваешь, сондай, білмеймін, түсінбедім, жылағаны бар, түсіндіріп айттым, мен ойнадым бұл қызбен, ойнайтыным бар, Нона, мен, Дарьямен. Енді құрдас болғаннан кейін. Аха, соны түсінбейді, қызғанатын қыздар емес деп түсіндіріп атсам, енді жоқ, ауыр емес бұл. Жоқ, енді дос ретінде. Жоқ, достарым деп жатыр ғой. Иә, дұрыс кім ержігіт түсінбедім, дос ретінде мен араласам, сен обязательно бұрмалап жібересің. Мен басқа мағынада айтып жатырмын. Сондықтан бұл жаңа. Бірақ неге көзіңізге жас алып қалдыңыз? Бұл әлде Серік мырзаның тарапынан бір сөздер айтылды ма сізге қатысты? Әлде ауыр айтып жіберді ме?
Жоқ, бәрі дұрыс. Диана ханым, Ау. просто оның алдында бар ғой, негізі вообще жалпы бүгін бұлбұлдың настроениясы жоқ, эфир басталғалы бері ауырып жатыр. Оның үстіне Дария ханымның алдында Серік мырзаның бір мөлдірмен бір диалогы болған. Білмеймін точно не деген, бірақ соған бұлбұлдың ренжіп қалғанын мен көрдім өзім. Демек ол жерде көбінесе Дария ханым емес, мөлдірге де қызғанды дейсіз. Сол мөлдірден басталды, мөлдір ханымнан басталды. Дария ханым нүктесі болды. Жалғасты. Жоқ, бұл жерде енді ең бастысы бұлбұл келген кезде Диана ханым бағана да өзінен Серіктен де сұрадым, бұлбұл қайда деп. Көңіл күйі болмай ауырып келді. Содан кейін осындай жағдайлар болып, просто эмоциональный болып кетті да, сол үшін жылап отыр. Атак бір араларында бір ұрсыз, керіс ондай ештеңке жоқ негізі. Нормально жүрген адамдар ғой. Өзі бүгін күні бойы ауырып жүр негізі бұлбұл. Серік сен де білесің, оны ауырып жүрген. Так что бұл жерде Мерей асыра сілтеп, бір жанжал тудыратындай ештеңке көріп тұрған жоқ мен бұл жерде. Жаңа бұлбұл ауырып жатқан кезде Серік қасына барып, не болды, су әкеп берейін бе, дәрі әкеп берейін бе, кәдімгі заботасын көрсетіп жатты негізі. Онда бүгінгі көңіл күйіне қарай ысыра салайық, иә? Көңіл күйі дұрыс болмады, одан кейін барлығы бір-бірімен қаз-қатар болып кетті дегендей. Ілияс мырза, барсыз ба? Иә. Диана ханым, сұрақ қойсам болады ма? Мына жерде мен негізі бір сұрақ қоя кетейін деген едім. Сізге де, Ильяс мырза, сізге де, Дария ханым. Сұрақ мынандай болып тұр да. Енді мына жерде айтып жатсыздар, иә, қызықты жағдай деп. Иә, бәріміз күліп жатырмыз, өте күлкілі, иә. Айтайын дегенім, бұл жерде бірінші кездесу 5 сағат өте күшті, бірақ бірінші кездесуде бір өзіңіздің проблемаларыңызды решать етіп, жарайды, машинаңыз сынып қалды, иә, оны түсіндік, бірақ бір туысқандарыңызды көшіртісіп, бір проблемаларыңызды решать етуге өзіңіз қызбен танысуға келдіңіз ба, ол қызды заставлять етіп, сіздің проблемаларыңызды решать етуге ше. Соның барлығы қаншалықты дұрыс дегім келеді да. Неужели ұят деген нәрсе жоқ? Бұл жерде маған наоборот қызықты емес, наоборот ұят жағдай болып жатыр, шыны керек. Және де бұл жерде бірінші очередь, конечно, өзіңізге ол ұят, екіншіден қыздың тарапынан да бұл ұят нәрсе өзіне осындай нәрсені позволять етуге жіберіп жатқан. Айтсам бола ма, Диана ханым? Мына жерде негізі ешқандай ұят емес, Мерей сені өйтіп. Мейірім? Асылбек, сізге не болған? Мерей сені өйтіп ешқандай қателеспе. Егер Дария ханым өзіне ұнап тұрса, оның несі жаман. Мысалға мен айтқым келеді де, шынымен де әңгімелерді тыңдап отырып, кәдімгіде мен Дария ханымға күшті болып отырмын да, таңғалып отырмын, молодец, қуанып. Кәдімгіде қасында 5 сағат жүреді екен, енді машина деген ол Асекең айтпақшы. Айтып келмейді ол, қашан бұзылады, қашан істейді. Менің бір ойымда, егер Дария ханымның орнында Ноно ханым болса, мүмкін кетіп қалатын бет деген сияқты ой бар да. Просто Диана ханым жеке ойым ғой негізі өзін. Бәрібір де енді қыз айтпайды ғой, Дария ханым, яғни жоқ, мен кетейін, ондайға мен келіскен жоқпын, проблемаларын шешпеймін деп. Из-за вежливости келіскен сияқты да. Бұл жерде просто Ильяс мырза соны кішкене болсын ойлау керек еді деген. Енді қыздар, сіздер қатты айтып жатқан сияқтысыздар, ұят емес пе деген сияқты. Біріншіден, Ильяс мырза білмеді ғой, көліктің орта жолда сынып қалатынын сезбеді, түсінбеді. Бірақ Мерей, егер сіз осындай жағдайға болсаңыз, сіздің сөзіңізден түсінікті, сіз барлығын тастап, бірінші сәтте ақ кетіп қаласыз. Ал ол ер азаматқа ұнайды деп мен айта алмас едім. Ол ер азаматта теріс бұрылады, айналайын, рахмет, маған да ондай қыз керек емес дейді, кетіп қалады. Бұл жай ғана көліктің сынып қалғаны. Ол да бір естеліктер ғой. Және Дария ханымға мен де риза болып отырмын. Диана ханым, ол аяқ астынан болып қалды. Яғни ол еще мынандай жағдай болды. Ол менің жұмысыммен, менің қыздарымды алып кетуге бара жатыр. Иә, қаскеленге да сондай жағдай болды. Сосын ол кісінің туысқандарын алып, сондай қызықты моменттер болды. Енді машинаның ішінде әңгімелеріміз де болды, қасындағы жолдасы да кәдімгідей енді біраз сөйлестік. Бүгін бірақ немен сөйлемей отырғаны ұнамай отыр. Ильяс, сөйлесейін. Ильяс, кеше мен бүйтіп айтамын, сөйтіп айтамын деп айтып отыр ғой. Ал айтыңызшы, кеше не айтқыңыз келді? Негізі мен айтайын, Диана ханым, кім еді? Гүлназым мен Нонаға айтармын, негізі дұрыс не жасамадыңыздар. Негізі жігіт жақсы. Сондай. Просто Дария ханым, ол қыздардың дұрыс таңдау жасамағаны сізге ыңғайлы, қолайлы болып тұр ғой. Иә, дұрыс айтасыз, Диана ханым. Осындай керемет жігітті өзіңіз ұстап алдыңыз дегендей ғой. Дария ханым, сіздің анаңыз эфирді көреді. Иә, көреді. Кешегі жағдайға не айтты? Жоқ, ол кісі ұрысты. Ол кісі расында да ұрысты бүйтіп айтты. Бірінші болып қадам жасағаныңыз ба? Бірінші болып мен түсінемін да, ол кісі постоянно алдында да айтып жүрген бір кімдердің, қыздардың
тағы да талқылаға түсті, әне сені кішкентай қыздар саған сөз айтып, өзің жақсы ма дегендей сөздер айтып жатты негізі анам тарапынан. Бірақ мен айттым, негізі басында осы жерге келгенде Асхатқа өзім бірінші қадам жасап келдім ғой мен. Иә. Соны түсіндірдім да мамаға, айттым осылай деп. Бірақ білмеймін, айтады да не деп, таңдауың дұрыс болды ма деп. Мен уақыт көрсетеді, әлі көреміз деп. Жай ғана біз танысып жатырмыз деп. Сол. Енді Ильяс сөйлейсің бе, сөйлемейсің, кетіп қаламайды. Не деген қорқыды болды. Ильяс мырза, қазір сөйлемесеңіз, жағдай қиындап кететін сияқты. Айта беріңіз. Бәрі жақсы. Бәрі жақсы ма? Одан бөлек әңгіме бар ма? Кеше досым келіп алып кетті, біз досым шақырдым. Оны жарты сағат күттім. Мамаңыз не деп айтып жатыр? Мамам іштеме демеді, пока. Іштеңке демеді. Диана ханым, айта кетсем болады ма? Негізі бірақта бар ғой, именно Ильяс мырзаның кешегі кейпімен және бүгінгі кейпінде негізімен айырмашылық көріп тұрмын. Әрине. Өйткені кеше келген кезде, даже Гүлназымға келген кезде сондай бір басы салбырап, солай бір кірді да. Бүгін кішкене әзілдесіп, күліп ойнап отыр. Негізі Дария ханым, бұл тек қана сіздің арқаңызда, негізі кешегі сіздің қадамыңыздың арқасында біріншіден. Және де екіншіден енді Нәжда Мерей айтып жатыр ғой, ұят емес па дегендей, иә. Диана ханым, біз енді сұрақ қойдық қой, арақатынас болды ма дегендей. Ильяс мырза не деп айтты? Менің осы уақытқа дейін арақатынасым болған жоқ. Бәлкім осындай бір тәжірибе жоқ болғаннан кейін осындай бір қадамдар болып жатқан шығар. Бірақ именно осы бірінші тәжірибеңізде Дария ханымдай сондай бір активный, керемет жан кездескеннен кейін менің ойымша барлығы жақсы болады, сізді ашып беретін сияқты бізге. Я Айдана жақсы болды айтқанын алдында сұрадым да, не арақатынас, не болды ма деп. Негізі болған екен. Кеше просто қысылғаннан айтпаған екен. Соны айтсаңызшы. Болған. Сол мен алып қашып кеткен қызыммен болған, басқа болмаған. Алып қашып кеткен қызым. Бір қызым болған, иә. Асеке? Диана ханым, негізі Ильяс мырзаның несі маған таныс жағдайда, негізі мен өзім үйленбей тұрғанда ше, өзім үйленіп ажырастым ғой, үйленбей тұрғанда негізі бір қызбен жүрдім. Ол папамның досының қызы болатын да. Алып қашты. Оны алып қашып кетті. Мен ол кезде алыс жақта болдым, Атырау жақта болдым да. Телефон бір ұстайды, бір ұстамайды деген сияқты алып қашып, кейін бізде андай бар ғой, ұят болады деген сияқты. Бірақ қазір Құдайға шүкір 3-4 баласы бар, бақытты өмір сүріп жатыр. Бірақ сондай андай болады да, содан кейін мен андай болды да. Өкініш жағдай болады ғой, неге менікі болмады деген сияқты. Содан кейін қызбен жүрмей, одан кейін сондай ситуация болған шығар деп өзім ойлаймын жалпы. Асеке, негізі сізге сұрасаған сұрақ қойып кетейінші. Негізі сол арақатынас болды, иә? Содан кейін қандай арақатынас болды? Сенде менің қазір сенің арақатынастарың жайлы естіген жоқ едім. Менің арақатынасым өте көп болды, оны мына жерде айтатын болсақ 5 эфир жетпейді ау. Мәссаған. Иә, сіздер Асекені дұрыс бағалап жүрген жоқсыздар. Кәдімгідей қыздардың жүрегін жаулап, әрі жаралап жүрген мачо сияқты. Керемет, Асеке. Бірақ енді Даниярды ұрайын дегеніңіз қалай болды? Данияр бауырым, досым ғой, екеуміз әзілдесіп жатырмыз да. Жоқ, олай емес дейді Данияр. Таныстық жалғаса ма, Дария ханым? Енді кеше біз машинені итеру сондай жағдай болды ғой. Енді жақсы бір таныстық болады деп ойлаймын, бір жерге барып, былай тауға барған жоқ. Көлікті жөндеп үлгердіңіздер ме? Жөндепті енді. Болды енді. Тауға шығуымыз керек. Нона бармайсың. Ильяс мырза, тау күтіп тұр Дария ханымды. Мен сол айтайын дегем, сіздің машинаңызбен шығамыз ба тауға? Жарайды, шығайық. Жоқ, просто қорқып. Ертең таудан жай өтіп жүрмеңіздер. Соны қорқып тұрмын да. Бәлкім досыңызға айтсаңыз. Я дей береді бұл кісі, жарайды. Ары қарай өзім шешіп аламын дейсіз ғой барлығын, Дария ханым. Ильяс мырза, көп рахмет келгеніңізге. Сау болыңыз. Ана телефонға.